Ассаламу алейкум, қадірлі көрермендер, эфирде Таразы бағдарламасы. Бүгінгі біздің хабарымыздың қонағы Еңбекші аудандық сотының судьясы Алтын Білтебай ханым. Қош келіпсіз. Саламатсыз ба. Бүгінгі біздің әңгімеміздің негізгі тақырып тұздығы етіп, мынау сот ісіндегі қаралатын жалпы қоғамдық халықтың қызығушылығын, назарын көбірек өзіне аударып отқан мәселелер жөнінде әңгіме өрбітсек. Бүгінгі таңда халықтың, қоғамның көбірек назарын аударып отқан істер не мәселе жайында болып отыр? Халықтың көбіне қызығушылығын тудыратын істер өте көп кездеседі. Ол кез келген іс бойынша қызығушылық халықтың туындауы мүмкін. Алаяқтық істері бойынша да ол жерде халықтың, яғни жәбірленушілердің алдап арбануының көптігіне көп кездеседі. Және де осы істер қазіргі таңда өте белең алып, көпшілік көп кездесіп жатқан қылмыстардың бірі деп саналады. Сонымен қатар лауазымды тұлғалармен жасалған қылмыстар халықтың қызығушылығын туғызып жатыр. Бұл істердің кез келгені болса да ашық сот талқылауында қаралады. Тек мемлекеттік құпиялар мен адамның жеке өміріне қатысты істер, қатысты жағдайлар болмаса, жабық отырысында өткізілетін сот талқылауынан басқа жағдайлардың барлығында ашық сот отырысы өткізіледі. Сондықтан кез келген халықтың, бұқаралық ақпарат құралдарының аталған істер бойынша қатысып, сот талқылауын халыққа насихаттауға мүмкіндіктері бар. Енді жаңа өзіңіз айтқанда, мына соттың ашықтығы елбасы үлкен міндет етіп қойып отыр. Жариялы түрде жүргізу мәселесі осы бағытта, енді жаңа өзіңіз айтқандай, халықтың қызығушылығын тудыратын жаңа кез келген сот процестер, ол енді қоғамның назарында, халықтың бақылауында білгісі келеді. Қазіргі таңда қай істер жөнінде айта аламыз ба? Мәселеге бірдекілі. Халықтың қызығушылығын тудыратын айтып отырмын, кез келген іс тудыруы мүмкін. Ол жағдайда сотқа кез келген азамат, жаңа айтып өткенде бұқаралық ақпарат құралдары сияқты, кез келген азамат ашық сот талқылауына қатысып, сот талқылауына қатысуға қарап мүмкіндіктері бар. Және де олдай істердің біреу-екеуін айтып өтсек, осы жақында ғана қаралып өткен Төлешовке қатысты қылмыстығыз, өздеріңізде барлық бұқаралық ақпарат құралдары да ол бойынша істің қаралуына қатысты. Және де ол қашанда болса да, қандай іс болмасын, жабық отырысы болсын, отырысында өткен іс болмасын, сот үкімі жарияланған кезде оған кез келген азамат қатыса алады, ол ашық түрде жарияланады. Басқа да көптеген қылмыстық істер біздің Еңбекші аудандық сотында жақын арада қаралған, сол Төлешовтің ісі халықтың қызығушылығын тудырған. Енді жаңа қоғамның назарын аударып отырған істер мәселесінде халыққа жеткізу бұқаралық ақпарат құралдары арқылы насихатталып жатады. Бұқаралық ақпарат құралдарымен байланыс қандай деңгейде жүріп жатыр? Өздеріңіз білесіздер, біздің облыстық сотта да бұқаралық ақпарат құралдары мен координаторлар белгіленген, яғни координатор судьялар жұмыс істейді. Оның барлық мәліметтері, хабарласатын телефондары біздің сайтта, яғни Шымкент қаласының Еңбекші аудандық сотының сайтында да, және де облыстық сотының сайтында да барлық жерде хабарланған хабарламалар бар. Және Еңбекші аудандық сотында да осы бұқаралық ақпарат құралдарымен жұмыс жасайтын судьялардың координаттары да толықтай берілген. Кез келген істер бойынша, кез келген сұрақтар бойынша хабарласуларына мүмкіндіктері мол. Сонымен қатар қазіргі техника мен ғылымның жанданып дамып жатқан заман, сот кабинеті деген сайтта арнайы сайт бар, яғни сол арқылы кез келген іс бойынша ол қандай сатыда, қандай сот әрекеттері жүргізіліп жатыр, оны кез келген азамат көре алады ашық сот талқылау бойынша. Елбасымыз 100 нақты қадамды сот саласын жетілдіруге көптеген міндеттер қойып отыр. Бүгінгі таңда сот саласын жетілдіру, реформалауда қандай
әрекеттер жасалып жатыр? Қазіргі таңда осы жүз нақты қадам бойынша қылмыстық сот процесін жетілдіру мақсатында өте ауқымды шаралар қарастырылып жатыр. Заң жобалары қарастырылып, өңделіп, қазіргі таңда ол парламенттің қарауында. Жобаны жаңа жылдан бастап, 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап қолданысқа енгізіледі деген жоспар бар. Енді алдағы елбасының жүз нақты қадамына байланысты алдағы жылда өзіңіз айтқанда жетілдіру реформалау мәселесінде таратып айтсақ, көрерменге түсінікті болу үшін, мысалы, мына жағдай мындай сатыға өтейін деп жатыр деген сияқты. Иә, қазір соған тоқталып өтпекшімін. Бұл жерде сотқа дейінгі тергеп тексеру барысында бақылау функциясын күшейту бір жағы. Екіншіден азаматтардың жарыспалылығын, бостандықтар мен құқықтарын сақтауда сотқа дейінгі тергеп тексеру кезінде жарыспалылығын сақтау. Сонымен қатар, мына әсіресе сотқа дейінгі соттың санкциясынсыз азаматты күзетпен ұстау шарасы, ол бұрын қазіргі қолданыстағы заң бойынша 72 сағаттан аспауы тиіс болса, бұл заң жобасы бойынша 48 сағаттан аспауы тиіс. Ал кәмелетке толмағандарға бұл 24 сағаттан аспауы тиіс. Бұл жағдай ол мемлекеттік стандарттарға, адамның бостандығын шектеуге деген құқықтары мен бостандықтарын шектеуді мүмкіндігінше азайтуға. Яғни азаматты 48 сағаттан артық ұстауға болмайды деген қағидамен енгізіліп отырған нәрсе. Енді осы санкция беру мәселесі жаңа 78 сағатқа болса бүгінге дейін, енді алдағы жылда өзіңіз айтқандай 48 сағатқа төмендеу мүмкін деп жатсыз. Заң жобасына қарастырылған. Санкция беру мәселесінде кім береді? Енді болашақта кім беруі мүмкін санкцияны? Осы мәселеде қаралып жатыр ма? Қазіргі таңда қолданыстағы заңнама бойынша тек соттың санкциясымен күзетпен қамауға, күзетке ұстау санкция беріледі. Яғни сотқа дейінгі тергеп тексеру кезінде, 2 ай мерзім кезінде соттың санкциясымен ғана адам қамауға алынады. Ал одан кейін ұзартуда соттың құзырында. Бұрынғы заң бойынша ол прокуратура жүзеге асырған, қазір бірақ қолданыстағы заң бойынша тек сот жүзеге асырады. Сонымен қатар бұл жаңағы санкциялаудың тағы бір түрі жасырын тергеу әрекеттерін санкциялау. Қазіргі таңда ол прокуратураның қызметкерлерінің, прокурорлардың құзырында болған, құзыреттілік болғанымен қазіргі таңда жаңа заң жобасы бойынша соттың қарауына өтпекші. Енді жатағы көрерменге түсініктілік болу үшін жасырын әрекеттерді санкциялау дегенді тарқатып айтып берсеңіз. Яғни бұл сотқа дейінгі тергеп тексеру кезінде, тергеу кезінде күдікті деп танылған азаматтың әрекетіне, жасырын тергеу әрекеттерін жүргізу қажет болған жағдайда соттың санкциясымен ғана ол жүзеге асырылатын болады. Және де ол соттың санкциясын бергеннен кейін егер қандай да бір бұл соттың берген санкциясымен қылмыстық іс қозғау істің аяғына дейін жетпеген жағдайда, қандай жағдай болмасын, кейін ол адам осы іс-әрекет аяқталғаннан кейін хабарландырылады. Сөйтіп, егер ол адам өзінің қандай да бір құқықтар мен бостандықтарына нұқсан келдірді деп есептесе, бұл тергеу әрекеттерін заңсыз деп тануға да мүмкіндіктер қарастырылған. Бұл енді елбасымыздың адам құқын шектеу мәселесіндегі түйткілдерді шешу, зайырлы қоғам құруға ұмтылудағы жаңа сатыға көшу бағытындағы жасалып жатқан сот істеріндегі функцияларын сіздердің әрекеттеріңізді кеңейту мақсатында жүзеге асырылып жатқан жағдай, заң жобалары. Енді мына мәселеге тоқталсақ, жаңағы электрондық жүйе мәселесі қандай деңгейде қоғамға өз пайдасын тигізіп жатыр? Қазіргі таңда электрондық сот жүйесін қалыптастыру, яғни электрондық тәртіпте қылмыстық істерді қарау, қылмыстық істерді жүргізу
енді электронды цифрлық форматта деп айтамыз. Яғни қағаз бастылықтан мүмкіндігінше арылту. Бірінші ең қарапайым істер бойынша, онша ауыр емес, қылмыстық теріс қылық істер бойынша электрондық форматта, цифрлық форматта қылмыстық істерді жолдау, қарау, сотқа дейінгі тергеп тексеру әрекеттерін жүргізу қарастырылып жатыр. Және де оны сотқа да жолдау осы электрондық цифрлық форматта болмақшы. Бұл жөнінде қазір эксперименталды түрде бірнеше аудандарда жүргізіліп жатыр Қазақстан бойынша. Болашақта заң жобасында осыны бүкіл республика бойынша енгізу көзделіп отыр. Өзіңіз енді мысалы сот үстінде судья ретінде қағаз бастылықтан қаншалықты арылдыңыз? Дегенмен бұрынғы уақыттан есепке алсаңыз, бұрынғы кезден салыстырмалы түрде қарасақ, қазіргі сот жүйесінің даму сатысы өте қарқынды деп айтуға болады. Мәселен кей? Мәселен, бұрындары, білесіздер, осыдан 10 жыл бұрынғы жағдаймен қазіргі бүгінгі таңдағы жағдайды мүлде салыстыруға келмейді. Яғни азаматқа егер қандай да бір электрондық мекенжайы болса, дайын үкім сот актілері бірден сайт өзінің поштасына салынады, жіберіледі. Ешқандай қағаз бастылық қағазды шығарып, не болмаса оны пошта арқылы жолдап, тағы да басқа жағдайлардың мүмкіндігінше азайтуға жағдайлар жасалынады. Сонымен қатар ол азамат жаңағы айтқан сот кабинеті арқылы қылмыстық істі таңдап, өзінің қатысы бар, өзінің қатысы, немесе өзінің қызығушылығын тудырған. Сол істер бойынша кез келген сот актісін көруге мүмкіндіктері бар. Және сот ісінің қандай сатыда екенін де көруге мүмкіндіктері бар. Бұл қағаз бастылықты арылтудың енді барлығы қазір электрондық сақталады, барлық іс-әрекеттері судьяның біздің базада сақтаулы. Сондықтан мүмкіндігінше арылтуға жағдай жасалынып отыр, бірақ барлық ол істер, сот істері қазіргі таңда тек қағаз жүзінде жүргізіледі. Енді сот саласын жетілдіруге жылдан жылға өзіңіз айтқандай жетіліп келе жатыр. Алдағы жылда жаңа айтып өзіңіз айтқандай біраз өзгерістер күтіліп отыр ғой. Иә, тағы да жаңағыдай өзгерістердің бір тағы бір түрі ол сот қылмыстық сот істерін бұйрықтық тәртіпте өндірісте қарау көзделіп отыр заң бойынша. Яғни жаңағы айтып отқандай қылмыстық теріс қылық істері бойынша бұрын сотқа келіп түскеннен кейін 15 тәулік ішінде қаралу заңмен көзделген болса, қазіргі қолданыстағы заңнама бойынша енді болашақта ол егер айыппұл түріндегі жаза тағайындалатын істер бойынша бұйрықтық өндірісте іс қарау, яғни оның адамды шақырмай сотқа өзінің арызы болған жағдайда іс құжаттарындағы бұйрықтық өндірісте істі қарауға қарсылығым жоқ, сондай осы тәртіпте істі қарауын сұраймын деп жатса, сот ешкімді сот талқылауына шақырмай, өзі жеке істі қарау мүмкіндігіне ие болып отыр. Яғни сондай жоба қарастырылып жатыр. Бұл заң жобасы бұйрықтық сот қылмыстық іс қарау бұрын соңды біздің іс жүргізуімізде болмаған. Бірақ шет елдерде, әсіресе дамыған мемлекеттерде бұл кеңінен қолданысқа ие. Атап айтар болсақ, осы Германия мемлекетінен бұл Германия, Эстония, Молдова мемлекеттерінде бұл бұйрықтық іс жүргізу бұрыннан бар. Әсіресе Герман Республикасында 150 жылдық тарихы бар бұйрықтық іс жүргізу деген. Сонымен қатар олардың 50 жыл, соңғы 50 жыл көлемінде өте кең қолданылады деген айтып отыр. Және де бұл істер бойынша ол жақты тек айыппұл емес, бір жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасына дейін жаза тағайындау заңмен көзделген екен. Енді бізде де мүмкіндігінше сот ісін оңтайландыру, жеңілдету, тезірек созбалаңдыққа салмай тезірек қарау мақсатында және осындай оңай істер бойынша жеңіл санаттағы істер бойынша оңтайландыру көзделіп отыр. Мынау енді сот үстінде созбалаңға салынып кетті деп айтылып жатады. Қандай жағдайларда сот үсті созбалаңға салынады? Оған не себеп, не кедергі?
негізіне кез келген істің созбалаңдыққа салынуы ол жерде бірнеше факторлар бар деп айтуға болады. Созбалаңдыққа салыну емес, ол мысалға бір істі алып өтсеңіз, бір іс бойынша жәбірленушілердің саны 100-ге тартуы мүмкін, не болмаса 30-40 болуы мүмкін. Ол әрбір азаматты, яғни сотталушыдан, яғни сот тергеуі кезінде жәбірленушілерден, куәлерден жауап алу заңмен көзделген. Яғни бұл біз азаматтардың бәрінен жауап алуымыз керек, сот тергеуінде басқа іс құжаттарын зерттеуіміз керек, қосымша қажетті сараптамалар тағайындау қажет болған жағдайда оны сот шешім қабылдау керек ол бойынша. Сондықтан егер қылмыстық істің ауқымы үлкен болған жағдайда әдетте ол ұзағырақ қаралады. Ал егер ол іс бойынша бір немесе 5-6 жәбірленуші болып, бір сотталушы да ғана болса, онда аса бір қиындық тудырып, ол созбалаңдыққа салынып жатады деп айта алмаймын. Енді сөзіңізден ұққанымыз, мынау сот ісін қаралатын соттардың процестерді енді созбалаңға салуға судьялар да мүдделі емес шығар. Жаңағы жан-жақты тыңдап, сөйтіп заңдық деңгейде үстемді құру мақсатында шешім шығаруға қадам жасау болып тұр ғой. Иә, істі жан-жақты, объективті және нақты қарау мақсатында іс бойынша маңызды бар, мәні бар, маңызы бар жағдайлардың бәрін анықтау үшін сот ол істі жан-жақты жүргізуге міндетті. Және де тиісті заңды әділ шешім қабылдау үшін ол сот барлық қарастырады. Мынау сот ісі дегенде қандай сөзбен түйіндеп айтар едіңіз? Соттың әділдік құру мақсатындағы. Сот ісін кез келген судья әділ сот ісі бойынша әділ шешім шығаруға міндетті. Ол және де конституция мен тек заңға ғана бағына отырып. Рахмет әңгімеңізге. Қадірлі көрермендер, бүгін біз Тараз бағдарламасында қонақ болған Еңбекші аудандық сотының судьясы Алтын Білдебай ханым. Тағы да өзіңізге студиямызға келіп, ашық әңгіме бөліскеніңізге рахмет айтамыз. Қадірлі көрермендер, бүгінгі біздің хабарымыз осымен тәмам. Алдағы аптада жүздескенше аман сау болыңыздар.